Армысыздар агайын, алдарыңызда Ұлтеатр хабары. Бүгінгі қонағымыз Қазақстанның еңбек сіңірген қызметкері, Қазақтың Алталаштың төрт құбыласына бірдей әні де сөзі де жеткен Бақберген Асқарбек бауырымыз. Бәке, қош келдіңіз студиямызға. Шақырғанымызды құбалғаныңызға мың да бір рахмет. Сізді мынау өнер сүйген әдемілікті сүйген барша қазақтың жақсы білетін, оны көрермендер де, тыңдармандар да жақсы білет. Өзіңізбен көптен бері бір сырласып, осы эфирде тоғыз Сақбек деп жүрек, соның үреті келгенде Аллаға мыңда бір шүкіршілік айтам. Бәке, сіздің мынау 70-ке тарта әніңізді халық білет. Оның үстіне күйшілігіңіз тағы бар. Ал енді әншілік пен күйшілікті домбыраның қос шегіндей қатар алып жүру екі қазақтың бірінің пешенесіне бұйырмаған. Оның үстіне күй шығаратын композиторыңыз тағы бар. Кешегі Пышанның 20 күйі болған ғой. Сол секілді. Содан енді мына өнерге қалай келдіңіз, содан бастасақ әңгімені. Өнерге ақтан берілі айтқан ғой, әреке, бүгінгі ұл тұясы деген хабарыңызға қош келіп отырмыз, бірінші рет келіп отырмыз, құтты болсын. Рахмет, рахмет бәке. Бұл намыс, ұлттың намысы, ұлттың өнері, ұлттың рухын ояту деп ойлайым. Әлбетте. Сонда жерде жаңағы өнерге қалай келдіңіз дегенде ақтан берілі айтқан ғой, жақсыдан жаман туса да, жаманнан жақсы туса да тартпай қоймас тегіне деп. Мынау өзі бұл өнердің өзі де тектіліктен келетін сияқты. Ата тектен, ана сүтінен, қанмен келеді. Әкенің қанымен келетін сияқты. Мен енді әр уақыттарда айта берем, осы өткені мынау жеті ата дейді, төрт ата дейді ұрпағыңда. Сол төрт атадан келген ба деп өзім ойлаймын. Бұлай да менің әкем, өзімнің әкем Нұршабек. Осы Талдықорған облысы болып тұрғанда кеше кеңес үкіметінің тұсында үлкен әлемі мақта халық сыйлайтын үлкен имам болды. Осы облыстың мешітінде Нұршабек Асқарбек деген менің әкем 90-шы жылы қайтыс болып, айтпесе бұл кісі 78-шы жылы осы жерге шақырылды. Бұл кісінің әлемі мақта екен деп осы жаңағы облыстық ол кезде Көксудан шақырылды ғой. Көксудан шақырылды. Көксудан Жаркенттен бе деп айтып қоямын деп отырмын. Жоқ, жоқ, жоқ. Көксудан Қойбыштан шақырылды. Ол кезде Құйбышев дейтін, қазір Қабан жырау ауылы ғой. Сол жерден шақырылып менің әкемнің ілімі, мықтылығын жаңағы көз жеткеннен кейінгі жерде бұл жердегі молдаларға бір мешіт ашып берейік деп мына автовокзалдың қасынан бір жансал 145 біздің үй болды, ар жағында 39 жаңағы мешіт болды. Бір үлкен үйді сатып алып бұрышта, сонда мұсылмандар мешіт деп әкем соны арабша өзі жазды. Сон мен әлі білем. Сол жерде бәрі түгел жабылып, менің әкем сол жерде 3900 долларға сол жерден бір үй сатып алды кішкентай. Иә, иә. Сол кішкентай үй сатып алып, кейіннен әкеміз үй салды сол жерге. Бұл сол жерге мен 79 жылы келдім. Міне, айтпесе жалпы мына Көксу ауданында Көксу ансамблі болған, Шаған деген ансамбль болған, Москваға барған, Германияға барған, соның ішіндегі солисті болдым мен. Сонда солисті болдым. Талай көрдіңіз ғой. Ауылға да келдіңіз. Өнерді сонымен бастап, мінекей сол қанмен келген. Сонда қай оқу орнын бітірдіңіз сіз? Мен негізі бертінен Агудың жаңағы өнер домбыра класын бітірдім. Өзіміздің Абай атындағы кейіннен бітірдім. Ал енді оғынғы дейін мен шын айтуымыз керек қой, енді таза жаңағы өзіміздің өнерімізбен осы өнерді халықтың алдына шыққаннан кейін домбырадан жаңағы режиссерлардан халық театрына шақырып Жақып Әбілтаев деген ағамыз болды, заслуженный, анау Қызылордадан келді. Ол кісі осы жерде аудан Талдықорған облысы арасында 3-4 халық театры болатын, соның бәріне спектакль қойып беретін Жақып Әбілтаев деген заслуженный әртіс Жақып Әбілтаев. Сол кісі оқуға түсіп тұрып, өнерді бірінші бастап кеттім. Бірінші бастап еніп кеттім. Сондай заслуженный әртістермен сол кісілермен араласып кеттім. Тексерін оқыған жоқ, Әміре Қашаубай тексерін оқыған жоқ. Ол мәселе
Әлге сол бір зергектік болу керек, сол саға әкенің қанымен келген болу керек, содан бастап кеттік енді міне. Бәке, мен енді сіздің анау Құрманғазы атындағы үлкен байқауға қатысқаныңызды білемін. Қай жылы 90? Жоқ, 83-ші жылы. 83-ші жылы. 83-ші жылы. Ол біріншісі ме? Бірінші республикалық Құрманғазы атындағы конкурс басталды. Ол Алматыда өтті. 83-ші Алматыда. Бұнда 9 облыстан келді. Одан кейін өзіміздің отырар конкурс, отырар оркестрдің домбырашылары қатысты. Біз Казгуде оқитынбыз, оған барып қатысқанбыз. Қатыстыңыздар ма? Иә, қатысқан. Құрманғазы оркестрдің домбырашылары қатысты. Мына Айгүл Үркенбаева, ана Бек, Тұяқ, Қошқарбек, мінекей осылар қатысқан, Әбділхамит үкілі домбырадағы. Міне, осы домбырашылар. Қалай өтті сол? Сондағы енді әсер өте кем, енді бір 5-6 ай қатты дайындалдым. Ол кезде филармонияның директоры Таңғы тарағамыз, Таңғы Таралшыбек. Бақ берген өстерде мына домбырашылардың байқап отырмын, сенде кішкене жүрек бар сияқты, сен дайындалсаң қалай болады? Дайындала аласың ба деді. Давай дайындалайық аға. Жарайды дедім. Содан жаңағы маған ұстаз берді Шора Темирович деген ағамыз. Мына Есен Шорович білесіз ғой, профессор. Иә, сол кісінің әкесі Шора Темирович деген бізде худрук болған. Сол кісі мен жақсылап тұрып дайындады. Керемет болды, керемет болды. Ол кісі де бір ақылды адам болатын, өзі көп сөйлемейді. Бірақ бергенде ақылмен ғана бітеп қана бағыт беріп отырады. Мына жер былай болу керек, мына жер былай болу керек деп. Сонымен сол енді Алла сол бірінші сол бір жаңағы не берді ме, ой сана берді ме, 6 айдың ішінде мен жақсы меңгеріп алып кеттім. Бәрекелді. Иә, меңгеріп алып кеттім. Анау Нұрғисадан басалатыңыз қайда? Осыда ма жоқ, одан кейін ба? Тура сол жылы. Осы жылы. Тура сол жылы. Сол кезде жақсы қарағанда 72-ші жылы Қыжыбек кинофильмі шыққан. Анау 83-ші жылы Қыжыбектің керемет боп тұрған кезі ғой. Ақуды ана мынау айнамайды. Нұрағаң бір күні телевизорда костюм шешіп тастап, ақ көйлекпен екі домбырамен жаңағы дүрбілеп тұрып ойнаған, құдай сақтасын, соны тура соны енді сол бір маған бір сұмдық болды енді. Бір әлгі Сүйінбай, әлгі Жамбыл айтқандай менің пірім Сүйінбай дегендей, мен сол жерде Нұрғисаны пір қылдым. Шіркін ай, мынандай кісі де мынау ғажап қой деп. Содан жаңағы ой санамның бәрі сол болды ғой. Ту, сахнаға шықтым. Ой санамның бәрі сол болды. Сол екі домбырасын қайсемде шығаруым керек, тартуым керек, шығаруым керек. Оны да шығардық, Нұрғисаның жаңа Құрманғазының күйлерінде, оның кейін основной программа дейді, әрбір тұрда домбырамен, портапианомен сүйемел дейтін. Шорағамыздың жаңа келіні, Есеннің үйіндегі келініміз, ол кісі сүйемел деп, сонымен основной программасын тоғыз. Сонда аққуды тарттыңыз ба? Сонда аққуды бірінші тұрдан етіп, екінші тұрға барғанда аққуды екі домбырамен тарттым ғой мен. Сонда аққуды тартуға бола ма қазір? Қазір болады, қазір болған мен тарт десеңіз тартып жіберемін, дайындығым жоқ, дайындық болмаса екі домбыра жоқ қой енді. А, екі домбыра жоқ, жарайды, жарайды, онда жақсы. Тарт десеңіз тартып жіберемін. Оны келесі бір хабарға шақырамыз. Иә, жақсы, рахмет. Әлгі жылан шүрезгесеңді кесерке деген қауқар бар дегендей, ол бір домбыра не екі домбыра емес, тарт десеңіз тартып жіберемін. Сіздің көңіліңіз. Бәке, содан жаңағы Нұрекеңнің батасын айтшы. Нұрекеңнің батасын, иә. Бірінші турдан өттім. Иә. Бірінші турдан өтіп, екінші турға кеткенде өзім ойладым, мен үшінші турға былай да былай өтуім керек, не істеуім керек. Онда Құрманғазының кішкентайын тарттық, Шаргородскийдің портапианомен жаңағы тойбастарын тарттық. Үшінші осы Нұрғисаның екі домбырамен Нұрғисаның аққуын тарттым. Аққуды бәрі алып барды. Өйткені Шамқон Қажығалиев, Қаршық Ахмадиев, Бақыт Қарамалина білесіз ғой, иә. Мінекей алғы домбырашылардың төрелері. 9 жүрі болды. Ана жерде қол қойып берген ғой, 9 жүрідің бәрі де түгел. Сонда тура сол жерде екіншісіне де, үшінші неге аққу тарттым. Аққу тартып отырып әбден қызып кеттім ғой. Тартып отырып екі домбырадан айырылса дедім ғой. Сон өзім ойладым, ай біразден кейін әкем танытып, бұл кісі енді мінезі жаман ғой, енді жер қабарын бермесін. Шо импровизируешь. Иә, басымнан бақайшағыма дейін боқтайтын шығар енді деп қорқып, жаңағы тартып біткеннен кейін басын дейіп кетіп қалдым. Ары бардым да сол жаңағы шешініп жатқан, өзім терлеп кететін әдетім бар. Иә, енді сондай бір бар күшіңді бергеннен кейін терлейсің ба, әйтпесе риза болғаннан кейін терлейсің ба, білмеймін. Бәрі бар. Содан иә, ана жерге барып киімімді шешіп жатыр едім, Мәлгежар Әубәкіров арт жағымнан ей деп сөйледі. Бүйтіп қарасам
қарасам, екі көзі қып-қызыл болып, қап-қара болып тұр екен марқұм. Ей, сен мені танисың ба деп сөйледі. Ол бұл Мәлгерзан аға сізді танымай, өлемей жүр дейсіз ба? Сіз Мәлгерзан ағамсыз ғой деп сөйледі. Ей, сен Нұрғисаны танисың ба деп сөйледі. Нұрғиса менің пірім дедім. Дедім, аха-ха, ондай болса сол пірің шақырып отыр сен жүр деді. Зәре құтым қалынбай жаңағы селкілдеп боқтай шығар деп өзім ойладым мен. Екі домбыраны тартып отырып айыр бастап сен нен? Сен не, кім, қайдан шыққан білесің сен? Деп айтады екен дедім ғой. Сөйтсем, ана жерде бүткіл домбырашылар шақырып ап, ортасында Нұрағаң тұр, ұрысып тұр екен. Ана Талдықорғаннан келген домбырашыны көрдіңдер ма? Тартып отырып, домбыраны айырбастап отыр. Мастерствоны, класын көрсетіп отыр. Сендерге алдарыңа нотаны қойғаннан, оқығаннан басқа түк те білмейсіңдер. Оны түк те білмегенді басқаша боқтап тұрып айтты ғой осы. Иә, білемін ғой, қалай боқтайтынын. Түк те білмейсіңдер. Иә, пультқа қойған нотаны оқисыңдар басқашын. Өздерің бір нелер қосқан үлестерің жоқ. Мен ана қордың концертте мен батамды беремін деп жатыр екен. Көзім жайнап кетті, жаңғырсам ба деген қорықты. Ей, қалайсың, жақсы ма? Деп соның өзінде маған ей деп тұрды. Енді ол өзінің болмысы. Оғыз содай ғой сонда. Болмысы ғой. Дәне шаман ба деп сөйдеді. Сізге сәлем айтты аға деп сөйдедім. Дұрыс. Сізге сәлем айтты. Дұрыс. Аха-ха-ха. Ай, Байдыбектің баласысың ғой, жақсы, рахмет саған. Иә. Аха-ха-ха. Сен бүгіннен бастап саған батамды беремін. Қордың концертте, лауреаттардың концертінде Алла бұйырса, екі домбыра мен Құрманғазы оркестрінің ортасына шығып тартасың деді. Едеген бағалар, міне, міне. Ауылдан келген жігіттер ау Құрманғазының. Иә, Құрманғазы оркестрінің ортасынан шығарды ғой. Міне. Тура. Басында екі күй ойнады, Нұрғали Нұржан бағамыз екі ән айтты, Алатаудың дені. Содан кейін барып мені шығарды. Міне. Одан кейін лауреаттар жеке домбыралармен шығарды. Міне. Мен оны шынайы талант деген ол. Бәке сізді бекер шақырып отырған жоқпыз ғой деп. Рахмет, рахмет. Кішкене мақтанып кеттім ба? Жоқ, дұрыс. Шындығын айтып отырмын. Ол нан десең, нан жей. Одан кейін әуел мамандардың айтқанын естідік. Аққуды, аққуды, аққуды. Нұрғисадан да мықты тартты мына жігіт деген әңгіме шығып сонда көрдің ба? Бір бәке. Кім біледі енді ойбай енді оны. Әруағы разы болсын. Ол автордан асамайсың ғой дегенмен. Керемет оңсың. Батасы қабыл болды ғой. Қабыл болды, қабыл болды. Өстіңіз, өндіңіз, өнердің түк айтпай шыңын шықтыңыз. Өзіңіз қаншама шәкірт дайындап жатсыз? Иә. Өзіңіздің айтқанда шәкірт демекші, қызыңыз құдай-ау, бүкіл әлем бойынша бас жүлдені жеңіп алды ғой. Осы туралы айтыңызшы. Болгария. Балалар деген біздің келешегіміз ғой. Әрине. Болгарияда қандай халықаралық не өтті байқау? Болгарияда 9 мемлекеттен барған екен. 9 мемлекеттен барған екен. Бейбітшілік әлемі деген ба, сонда бір үлкен конкурс болды. Содан жан-жақтан шақырып, содан Қазақстаннан жаңғыз өзі барды, 11 жастағы бала, біз тек ойламадық. Иә, облыс әкімі бейбіт мырзаға көп-көп рахмет айтамыз. Ол кісі кішкене демеу жасап барсын деп, иә, қол қойып жаңағы кішкене жол қаражатын бәрін көмектесіп мінекей. Жоқ, оған барарда өзі мына бізден іріктеу болған шығар. Бізден іріктеу, іріктеу болды, іріктеу болды, иә, республикада іріктеу болып, содан кейін осы баланы деп жаңағы нағыды ғой, бекітті ғой. Содан кейін осыны өзіміз халық шығармашына көп-көп рахмет, мәдениет басқармасына көп-көп рахмет. Осында шығарайық бәке, барсын деп. Міне, сонымен бағын сынап барып нағылып еді. Өзінің возрастындағы 11 жастағы балалардан да бірінші орын алды. Үлкен орта жастағы, 17 жастағы, одан кейін үлкен жастағы, үш номинациядан бірінші орын алып отыр. Міне. Болгарияның мінекей. 300 бала қатысып, 300 баладан енді алдыға шығу енді үлкен олжа ғой енді. Ол қазақ халқының, мемлекетіміздің ол енді үлкен олжасы айналайын. Үлкен олжа. Ақ жол тілейміз келешегіне, бірақ соның бәрі сіздің жаңа өзіңіз айтқан ген арқылы, қан тек арқылы келіп жатқан дүние ғой. Солай болады. Дүние ғой. Солай деп отырмыз. Енді бәке, біз енді Жетісудың мынау ән өнерін, Жетісудың кешегі өткен жұлдыздарының шығармашылығын бір көктей шолып өтсек. Рахмет. Соған енді домбыраңызды алып, өзіңіздің жаңағы көңіліңізде жүрген, бұрыннан тартып жүрген әндерді, композиторларды бір жаңғыртсақ, солардың рухы шат болсын. Қайсыдан бастайсыз? Ал енді бісміллә деп Жетісудың жыр алыптары көп қой, өте көп. Иә. Ал енді ана менің пірім Сүйінбай деп Жамбыл атамыздың өзі де 90-нан асқанға дейін домбырасын тастамаған адам. Енді сол кісіден бастап әр уақыттары риза болсын, бір-бір жолдарынан сол бір аунап жатсын. Жамбыл атамыздан Темірғанын білесіз.
Көк шешек пен шешек ауру мен 9 жасында екі көзі жанарынан айырылған оғысының мақамының өзіде мен анау 6 сынып оқып жүргенде бір жайлауға мына Суықтөбе деген біздің білесіз ғой жесудің жайлауы. Сол Суықтөбеге бір атқа мен бәйге мен бардым. Сонда Темірғалы келді, Темірғалы келді деді. Сталиннің галефесі мен мына жерде хром етік пен қара шляпым мен қара шікей мен бұл кісіні жетектеп әкеп кілемінсін отырғызып қой 4 сағат өлең айтты. Міне, керемет қой. Ана мақамының өзінен жайлауды мақтап, халықты мақтап, сондай мақтау деген қазіргі ақындар. Қазіргі ақындар шығарсаң бір-бірімен қалжыңдасып қайғайдағы бірдеңелерді айтады. Ал енді ана ақындардың мен сондай ақындық мен ана бір мақамының өзіне кетіреді. Сол мақам есте қалды. Сол сияқты мына жаңағы Жәлмендінің пышаны. Мына Дәнеш ағамыз, халқа Жапсарбаев қандай, Бақтыбай қандай. Енді осы айнала осылардан бір. Осыдан бір-бір марқұмдар иә, осы жаңғыртайық. Есімізге алайық. Жаңғыртайық. Жарықтардың әр уағын. Жәкең енді еркелеп келетін адам жақын ғой, мына Алматыға өте жақын адам бұл кісі, мына Ұзынағашта тұрған Жәкең. Жоқ, өзі жиен ғой бізге. Иә, бізге жиен, иә. Жиен ғой. Жәкеңнің қалжыңдап мына Күләш апамыз бар, Құрманбек Жандырбеков бар, кім бар жолдасы, Қанабек Байсетім ағаларымыз бар. Небір серкелер ол кезде жас кезі ғой. Күләш бәрін түгел жинап алып Жәкеңе барып бір күрең шайын ішіп қайтайық деп Ұзынағашқа автобуспен тартып кетті. Содан барса Жәкең қарағаштың түбінде қызыл күрең шайын ішіп ыңылдап отырса оң жақ иығына келіп басыла кетті дейді Күләш. Жәке, біз келдік, шайыңызды ішейік деп, бір сізді сағынып кеттік деп. Жаңағы иіскеген ғой. Сөйтсе жаңағы шыға салып угаяйды неше түрлі қылып айтады ғой біздің жетісуда. Бірағында ана осы угаяйды сол жаңағы Күләшқа шығарсақ керек би деп айтқан екен дейді. Алатаудың әйгілі ау, жамбол едім, жамбол едім. Өлең сөзге келген таудан қал едім. Угай, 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 ай, угай. Биік ағаш басын шығып алып, күн батқанша сайраған бұлбұл едім. Угай, ай, угай, угай, ай, угай. Сол кезде жаңа Күләш иығына асыла жеткен ғой Жәке деп. Сонда Күләшқа қарап айтқан екен дейді, бас аяғына қарап. Қызым келді қасым-ау, қызғалдақтай, қызғалдақтай. Көрер ме екен кәрінің жаны жақпай. Угай, ай, угай, угай, ай, угай. Ой, жарысқан. Сені тапқан әкеңне анаңнан айналайын, айналайын. Үн бойында бір мін жоғарғы мақтай. Угай, ай, угай, угай, ай, угай деп арымаға теңеген ғой, көрмейсіз бе? Угай, ай, угай, ай, угай, ай, угай, угай, ай, угай. Жаңағы енді мен әлгі әлгі атпен шаптым дегенде жайлауда Темірғанның енді сол кісінің мақамын ол кісі де бір аунап жатсын дейді. Иә, сол кісіге ауысайын деп отырсың ғой. Бәрекелді. Аузымнан шыға дегенде шыға дүрнек, қиын ғой көпшілікке жауап бермек. Бас қосып өздеріңмен отырғандай қолыма домбыра алып кетем үрлеп. Бас қосып өздеріңмен отырғандай қолыма домбыра алып кетем үрлеп. Ай, агигай, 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 агигай. Дүния ит екенсің, иттен туған адамзат ақмақ екен сені қуған. Ғаламның 12 мың бәрін жалмап, дүния бір мысқалсың көзің жұмған. Ғаламның 12 мың бәрін жалмап, дүния бір мысқалсың көзің жұмған. Ай, агигай, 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 агигай. Жапалақ бұлбұл болмас сайрағанмен, қара су шай болмайды қайнағанмен. Алмас боп өткір пышақ өте қоймас, жүзіне алтын салып қайрағанмен.
Almas bob ötkür pışak öte koy bas yüzüne altın salıp Kayrağa men ayagi gayagi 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 Erbağ rize bolsun ne degen söz ne degen makamdar ha makam qanday ma endi qalqa japsarbay adamız oy boy oy bu kişi şaqşa şaqaldı öz özüñ sıyaqta arqşa kigen qara biday öñdi adam eken qoy özü al endi toxtamaydı deydi qoy 40 qoy jibergen 40 qoy 40 qoy Bolanın kim biledi ata halka Halkanı sağındım koy ayta ayta Kolgalak dombra men şırkaganda tırnaktan Sağ kalgan jok tarta tarta Halkanın sağından da salgınan Ezirtip elçiretip tolkağan Süygönün süygönün esin alıp jayta basan Әнге салсаң кімнің жаны Домбырам екшекті қолғалайын Түрлен жүп он екі албан ән салайын Баласы жүрік айғыра тұстайды мен неге Bol ölüngden kurgalayın Ay! Diğer gün deydi. Alay tamır tamırdı olaydı. Ya vay pırmay diyeyim keremet keremet. Al endi özünüzün yerlesiniz. Yelmendi atamız. Neşe yıl bi bolgan soğusunun Баласы пшан, я. Менин де жақсы білесіз ғой ол сөз тарихын. Ол бүкіл қазақ біледі ғой, бәке, сізге рахмет. Ұлғи үлкен мерекелерде, тойларда айтып жүрсіз, әруағы қолдасын. Енді ол пшан жәлменде ол біріншіден ол жәлменде дей аға сұлтанның баласы. Аға сұлтан. Нешем неге емдемеді кешегі абай секілді. Бірақ солай екен деп әлгі шолжаңдық жолға түскен жоқ. Bilim yoluna tüstü, ilim yoluna tüstü, akılman boldu, bols boldu. Eşege bir jandar akan seyirler sekildi, seyri boldu. Ettin yerti atılıp bitti, aytpese, boyundağı bar talantın jarkırata şıkarganda, Kazak'tın mədiniyeti kançama janağı jauharga ye bolar et. Bar joğu 37 jasında 21 yıl atılıp da getti. Nege atılıp bitti degen əngmet umay ma? Ütkene Sovet hükümeti keldi. Halkta beri qaratu kerek. Korkutu bürkütü ko olardı negizgi ädistleri. Ärine. A sonda neden bastau kerek? Eñ mıktılardan bastau kerek. Halk moyındagan, halk kürmettejtin, halktıñ şınayı jañağı ardaq tutkan perzenttern bastap, özdörü uyumdaştırıp jañağı arızdı. Sodan sol jalğan arız degen atı da tastadı. Келер жылы Құдай қаласа 140 жыл толады. Соған біраз шараларға дайындалып отырмыз, ел болып, жұрт болып. Сондықтан да бәке сол үлкен тойдың алдында пышан атамыздың бір әнін өзінің аяулы 15 жасында аттастырған Нұрғисаның күрең деген керемет күреңді беріп тұрып сол қайшамен аттастырған жарына сол атлардың алдында қоштасқан екен дейді ғой. Иә, енді ол бұны мен енді Мына не жақтан ұзынағаш жақтың карьерларына алдым осыны. Бұл 18 күп біледі. Жалып қарашы, неге ұзынағаш жақ көп айтады? Өте көп айтады. Неге мына нарын қол жақ көп айтады? Өйткені мына біз елдегілер айтуға қорықтық қой. Халық жауы болғаннан кейін пышанның балаларының өзі безіп кетті, жан жаққа қашып кетті. Безіп кетті. Айта алмайды. Сол ұзынағашта Әмірент деген бір колхоздың бастығы, "Ей айналайын, пышанның әнін айт" деп бір балаға айтқаны үшін ғана атылып кеткен. Манан қараңызшы. Ән айт деген үшін ғана атылып кеткен. Ал енді одан кейін әрине біз қалай айтамыз жарым, қорқтық қой, ол Қызыл империя. Мен иә, сол жақтан үйреніп, иә. Иә, соны енді соны айтып берейін деп, иә. Шамалы болсын, бұл жерде жаңаға бір екі білет, үш білетін ғана айтып жүрсетін. Қазір сол шамасын, шамалы сол әруағы риза болсын, сол үшін. Жәлмен атамыздың ендігі жыл 140 жыл соңда атамыз тойлайып. Иә, ел боп, жұрт боп тұрып тойлау керек. Ондай әділ адам болған жоқ шындығынан кейінде. Сонда халықтың мақтанышы ғой. Рахмет, рахмет. Иә,
Әлменденің баласа Пұшан едім Николайдың тұсында кісақ едім мау Кісақы сүгісіге кетпей деген Талайларды тар жерде тұсап едім мау Көтерші қайша басыңды Күннің көзі ашылды Дәриядай көңілім Су сөпкендей басылдай Мен кеткенде аулам жайлау дедай Нұрғисаның күрегі байлау дедай Мамық төсі құс жастық жатқанымда Сегіз салда келді де айда дедай Сұңғар едім көлдегі Сұлтан едім елдегі Амалым бар ма Аллаға Дәм айдаса пендеңде Қомбаушы едім сар жерге ау сатырау деп Айдамаушы ем жылқымды жатырау деп ау 15 жастан қосылған қайша жарым Атамаушы ем атыңды қатынау деп ау Аман бол қайша серігім Басымда жоқ билігім Бір өзіңен бір өзіңе арнадым Құдай қосқан серігім Қайша тайдың аулында Ақша шатыр Қараңғы үйде қамалып Пұшан жатыр Ай 80 түйе 100 түйе беріп алған Қайша шіркін заманың не боп жатыр ай Аман бол қайша жолдасым Ісіңді құдай оңдасын 37 жасымда жүрмек болды өз басым Жылап қайша көңліңі көзіңі жасалмағын тасып тұрған көңілді пәс қылмағын сенен қайша жалғызақ өтінерім сұңғар орның қарғаға бастырмағын сұңғар едім көлдегі сұлтан едім елдегі амалым бар ма Аллаға дәм айдаса пендеңде Жәлменденің баласа ау Пұшан болыс жеті судың өн бойын қылған қоныса Нұрғисаның күреңін берсем дағау Беш тиындай көрмеді кәпір орыса Сегіз солдат айдады қолдартыма байлады Не қылса да бәлшебек жан екен ғой айлалай Шилғарын аулында таласуда талды қорған жатырмын қаласында Үш қайтара сәлем ай дұғай дұғай мен пұшанды танитын жанашырға пұшан деген батырдай батыр бүгін пақырдай қызыл шұбар жолбарыс қош айтысып жатырмай Айды қайша басыңнан бақыт құсым Опасы жоқ жігітке дүние құрсын ай Ақыр рет ауылға сәлем айтам Естіген жұрт қол жайып дұға қылсын ай Өлі тілін тір алмас Пұшан бүгін жүр алмас Баяғыдай сайрансам Пұшан енді күл алмас ай Баяғыдай сайрансам Пұшан енді күл алмас ай Ой, мың жаса бәке, мың жаса Рахмет, рахмет, рахмет Мына домбыра, мына
Мінекей. Сіздің мынандай әніңізден кейін саңырау ән салып, я. Құлағын айу басып кеткендер ақын болып кетеді. Әреке, осы кезекті өзімде сізге бергім келіп отыр еді. Пұшаннан кейін пұшанның тұқымы, пұшанның ұрпағы сізсіз. Я. Әлгі, я. Әлгі бір қазақта бір жақсы сөз бар ғой. Я. Менің қандай екенімді халқымдан сұра, халқымның қандай екенін салтымдан сұра деп. Мынау салтымызда, дәстүрімізде бір-бірімізге сондай бір жарасып, өз жасымызда бірге келеді. Я, сондықтан жерде сол Пұшан атамыздың үрім бұтағысыз. Я, сіздің әлгі бір адамның өз жақсы бір адамның, сөз жақсы бір адамның, көз жақсы деген, ал енді сөзде, сөзіңізде жақсы, өзіңізде жақсы, көзіңізде жақсы, алғырлығыңыз да бар. Я, эстрадамен де айтып жібересіз, өлең домбырамен де айтып жібересіз, ақындығыңыз одан да керемет. Ой, рахмет, бәке. Сіздің ақындығыңызға мен тәнтімін, Ареке. Сондықтан бір ауыз өлең сізден де. Рахмет. Я. Өткенде бір 25-ті айтып отыр едіңіз, тура. Я. Ана кім сияқты тура. Я. Айтпай айтасыз. Әр уақыты жерден атыр көт дейді бәке, жаңа өзің айтып отырсың. Я. Қасиетті мекен ғой Қаратал өңірі. 18 әулие шыққан. Я. Солардың қатарында жаңа өзің айтқан Пұшан әулиеміз де бар, әншіміз де бар. Жәлменді атамыз бар. Жаңа өзің айттың, Құдай ау Қайшаның өзіне 80 түйе 40 байтал берген. Әй, бір келіншекке. Ал сонша байлық береді. Сонда оның дәулеті қандай? Дәулеті қандай? Не деген дейім? 80 түйе. Бақ қонған, қасиет дарыған азаматтар. Ол мен 25-ті айтып берейін ақырда. 25-ті бір есік алайықшы. Өмірге ау аңсапты обо асық өскен ау дүниең аяй адам қонақ шіркін ай түнеп көшкен ері туып ақыл ел қорғаған ау ата бабаң ау бұл күнде ау ізай жатыр шіркін ай тозаң өшкен ой жалған ау 25 қайтайын алып ой шіркін ай келмес маған Сізді қыздырайын деп отырмын ғой бәке. Ғаламат. Сізді қыздырып желпейін деп отырмын. Бәке. Шәкен Айманов ана бір фильмінде өзіні осы бір қоңыр дауысымен жазған ғой. Трансфер экспресінде. Тура сол ел көз алдыма елестеп кеттің ғой, тура өзіңіз жазғандай болды. Рахмет. Рахмет бәке, Алла жарылқасын. Бәке, сіз біздің мынау облыстық филармонияға әкімнің ұйғарымымен біз Дәнеш көкеміздің есімін беріп жатырмыз. Рақшып атындағы. Алла қаласа сессияда бекітілген шығар ендігі. Енді жарияланады. Дәкеңмен сіз өмірде ағалы інілі болып жанында жүрдіңіз. Бәленбайдылық қызмет еттіңіз. Сол дәкең туралы бірер өзіңіздің ойыңызды айтыңызшы. Айтпасақ болмайды енді. Ол кісі жақсыдан шарапат деген ғой. Әлбетте ғой. Ол кісінің жүрген жүрісі, ол кісінің тұрған тұрысы, ол кісіден осы өнеріміздің бір жартысынан көбісі сол кісіден бе аудыма деп өзім ойлаймын. Жоғады. Өйткені сынықтан басқаның бәрі жоғады дейді ғой адамға. Жалпы. Әлбетте. Сынықтан басқаның бәрі жоғады дейді. Сонда өзім ойлаймын, бұл кісінің қарапайымдылығы таңнан қонаққа шақырады, гастрольден. Енді бұл кісімен мен 89 жылдан 88 жылдан бастап бірге істедім. 93 жылға дейін. Анда өзіңіз ойлаңыз. 5 жыл. Жоқ. 89, 80
89'dan bastap. Ya doq 78'den bastap. Ya bäsi. 78. Oy 15 78'den. Men 78'de filarmoniyaga keldim, sodan bastap 93'ge deyin. 15 yıl. Joq 20. A? 20'ga ketti. Ol oňay 90. 93'ge deyin. Sonda 20 24 yıl mı şimdi? 24 yıl. Sonun 15 yılında ikimiz gastrolde birge jürdük. 15 yılında. Ana Kutayga 90-cı yılı şehir açılganda birinci öttük. Sonda halıktın odan kiyin mına bütkül Sahara yerindeki mına Qaraganda oblusu, mına Arkanın yerinde. Ya Qaraganda. Odan kiyin mına Kızılorda jaq, Sireli jireli. Odan kiyin mına Aktobe jaq. Osı jaqın bärin tügel kaldırmadık qo, bütün Qazaqstanın bärin aralap çıktık. 4 adam, 5 adam. Sizde de arman jaq. Arman jaq, arman jaq, arman jaq. Birge jüremiz, menin bir dombırım, men Baqash senin dombırın men ayta salam deydi. O kisi Qoŋır portfeli var özü. Jeŋeşemiz bergen, algı bir jaqsı bir toqaş bir. Sütke bir sirgen bir sonday bir dämdi bir toqaş 15 toqaşdı berib jibirip anda sanda jeŋgemiz sağınganda son ertengisin çay jet jana şağamız. Bär işte qoyup gördünüz. Sonda bir ülken bir konsert berdik buna Qara nede? Qaraqandıda. Qarqaralı awdan bilesiz o Qarqara awdan bir öner. Ya mana Qoyandı jarmenkesi bolgan Qarqara awdanda. Tura söz yerde bir keremet konsert berdik. Söz yerde dürüldetip aga bir 7-8 öleñdi jiberdi. Sadan bir vaqtında konsert bitetin boldu. Bärimiz de öleñdi aittik, küydü de tartıp jatırmız, dürüldet konsertke abdan riza. Sadan bir vaqtında konsert bitti degende, ana arçaqtan bir kişi ülken qariya aygaladı, "Ay aynalayın Danesh." Jeti qırdın astından malımızdı qoralap, itimizge tamaq berip, jayaylı jalpılı jeti qırdın astına bala şağamız ben, qatın qalaşımız ben, osılay söyledim. Sen gele jatır dep. Sen geldi dep. Келгенде мына әніңе біз әлі қанық емеспіз. Тағы бір өлеңді сұраймыз сенен деді ғой. Мынаң қараш енді. Шөлдеп отырмыз. Шөлдеп отырмыз деді ғой. Сонда тағы жаңағы бәріміз тұрмыз, аға 4-5 өлең тағы жіберді. Міне. Не деген сағыныш. Не деген сағыныш. Қандай керемет еді. Не деген шынайы болмысы ғой енді таланты. Қай жерге қонаққа шақырса, бұл сөзі сондай бір сері ғой. Еліңдеп отырады. Sonun hangi meydanda da kadınları tereng aytadı ki onu aydın. Ardan tolga tereng aytadı. Tereng aytadı. Aspa yakaga da koyadı ana kişilerde sonda psikolog adamlar var keremet ya. Ya sen vallahi raykom partiyanın sekreterler birinci katçılar geled. Gelip konsertin altında amandasa da ağağa. Gelip amandasudun özü bir kurmet koy. Elbette. Sonunda bir keremet. Kebir jerlerden bombay kala den. Bombay sekreterler bombay. Rabushkom, kalkozun bastıklar gek bolsa. Sonun özünde. Son karapayımdılığı o. Karapayımdılığı. Jaŋa solarmen aralasıp, söylesip. Odan jaŋağı şarşap otursa da, kanca osup, bitip otursa da. Ağa sizden tağı bir eke ən sürayımız dese, alatta jibereti koy. Töngü sağat iyi küşlerde. Anamdan adam koy, sonunda bir kere. Sonunda yürüngen neyimiz var hareket. Sizin de benim de. Anda sonunda olsa cana boy vermeyi ciğer koyadın elinde. Olsun, olsun bakayım olmaydı. Olduğunuz kanımız da vardı niye koy bakayım. Ana bayağı da Patanin degen elge aitken koy muna Kazak dalası. Tutasım ben en salıp durganday. El isteyip deyip sol. Sonu bugün gösterttiniz muna halka. Rahmet abi. Ya sonun bir şey. Yendi bakayım diyeyim. Ana sizin ikinci bir kırınız küy şığaratın kompozitorluğunuz. Özünüz şığargan bir küyünüzdü. Özünüz kalaytın. İyi, iyi. Оңтайыңызға келетін бір күйді орындап берсеңіз. Болады, болады, болады. Өз шығармаңыз ғой. Біраз күйлер шығардық енді. Сол күй туралы айтып кетіп, сол бір күй тартып бердік. Асау көксу деген күй шығардық, Ата мекенді аңсау деген күй шығардық. Жаңағы әншағама деп, әне шағама шығарған күйім бар. Соның кейін Шаттан Қазақ деп біздің өзіміздің Мұхтарбек атындағы оркестр досымыз, дирижер Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әлекең Әли Демегенұлы Özü jaŋağı andasanda tarqızıq boyadı. Nurgis ağamızğa sağınış dep çıqardıq. Danesh ağamızğa ən jağama dep çıqardıq. Ata megen aŋsaw degen. Ay bareke. Bunu endi özümüzdiñ jaŋağı Əlidiñ orkestri, ya Muhan Töleboyev atındağı orkestr tartıp jür. Ülken konsertlerinde andasanda tartıq boyam. Endi son tart birin. Allah qalasa ayaqtayıq şığarmamızda.
Ой, бәрекелді бәке. Мынау енді ғажап бір күй болды бәке. Неге? Өйткені мынау домбыра деген біздің қазақтығымыздың белгісі ғой. Белгісі. Халықтық, этникалық, мәдени болмысымыздың шынайы көрінісі. Көрінісі. Мына күй әрі жаңағы мына домбыра харам деп жүргендерге де жауап болды деген жағынан. Бәке, айналайын студиямызға келіп, әсерлі әңгімеңізбен. Мына айтулы, айшықты өнеріңізбен көрермендерді сусындатқаныңыз үшін иә. Сізге рахмет. Мына жетісу өнерінен, жалпы қазақ өнерінен арғы бергісінен текті әңгіме айтқаныңыз үшін мың да бір алғыс. Рахмет. Аман сау жүріңіз, әулетіңіз өсе берсін, әмин, өркендей берсін. Құрметті ағайын, осымен хабарымыз аяқталды. Ақ жүзді, ақ баталы болайық.